Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Айдос KZ арнасы. Бүгін бізде енді видео. Көп видео салмай кеттім, достар. О, қой, бері кел, бері бері, қашпай. Қой, бері кел. Уф, өлтірдік қой әйтеуір. Бері екінші қой. Достар, осы каналда тіркеліп кеттім. Мен қайтадан оралдым мен. Ей, қойылып кеткен ғой. Қазір төсек жасаймыз. Мен қайтадан оралдым, достар. Қайтадан бір бұрынғыдай ойнайық, видео түсірейік, давай ма? Сосын менімен бірге видео түсіретін адам бар ма? Видео түсіреміз бірге. Так, и үшінші қой қайда? Қой, үшінші қой қайда? А, міне жүр ғой. Тез, тез қойдан, жүн, жүннен қазір төсек жасап аламыз. Болды. Так, үй ма, бір біріне саламыз. Ой, достар, мен деген түнде түсіріп отырмын негізі. Міне, 22, яғни оннан бес кеткенде түсіріп отырмын ғой, достар. Үстіне лайк басып, арнаға тіркеліңдер. Бірақ мен бұны ертең саламын, өйткені монтаждаймын, мынау, мынау, еще ертең сабақ. Так, в общем, видеоны кеш саламын, бірақ та көресіздер ғой енді өздеріңіз. Қой тұр мына жақта. Жарайды, өлтіріп кетейінші. Бізге негізі ағаш керек қой, ағаш. Ағаш керек бізге, ағаш. Мә, қой жетеді. Қой жоқ, керек емес. Өздері өмір сүре берсінші. Біз деген басқа, өзіміз өмір сүрейік. Бір кетейік енді өзіміз. Ағашты алмаймын мен. Ауылда болсам, мә, күшті ғой. Ауылда болсам, күшті ғой. Ауыл бар ма екен мына жақта? Ойбай, шошып кеттім ғой. Ешек жүр ғой. Так, о, гүлдер деген толы ғой мына жақта. Так, мына жақта ауыл бар сияқты че-то. Ауыл бар ма екен мына жақта? Ауыл жоқ па екен? Ih, бар ма екен? Мына жақта ауыл жоқ қой. Бірақ үй салайық, ё-моё, үй салайық тез. Үй именно жанынан өтетін. Му деген несі? Айбай, тоқта, тоқтаңдар, ақырын түсеміз. Ах, ойбай, бәрі құладық. Ойбай, кеттік, давай, кеттік. Суда монстрлар жоқ қой, өлтіріп кететін бізді. Ойбай, ана не тағы, медуза ма? Ах, так, видеоны көп түсірмеппін мен, достар, ұмытып қалып отырмын. Оп, опа. Эх, видео түсіруді сағындым ғой. Видео түсірейік тағы да. Если че, менде, достар, телеграм канал бар, телеграмға да тіркеліп қойыңыздар. Опа, болды. Телеграмға да тіркеліп қойыңыздар. Телеграм бар, сосын Ютуб бар. Так, мына жақта не бар? Қой, шошқа жүр. Так, мына жақта, мә, бізге негізі ағаш салу керек қой, ағаш. Ойбай, біз енді өстіп жүрік. Алғашқы мир ғой, алғашқы видео. Мә, видео салмағалы 4 ай болды ма, қанша ай болды? Салу керек екен ғой. Видеоны шығармағалы көп болды. Айтпақшы, жаңа жылы жақындап қалды ғой. Жаңа жылы жақындап қалды. Мә, осы жыл да бітті. Free Fire ойнаймын, достар, осы. Free Fire. Free Fire'ден видео күтіп жүрсіздер ма? Мен Free Fire ойнай, любой ойын ойнай беремін мен. Сіздер айтсаңыздар болды. Қандай ойын бар? Айтыңыздар, мен сол ойынды жазып, барынша жазамын да. И сосын соны видеоға түсіремін. Қандай ойын бар? DLS 23 енді, достар. Енді DLS 23 бітті ғой енді. Анда eSports дегендер ма, сондай шығып жатыр ғой қазір. eSports Mobile ма, сондай футбольный түрі шығып жатыр ғой. Бұл DLS 23-ті қоятын шығармыз. Болды. Бірақ DLS 23-те, мә, қызық еді ғой, достар. Сіздерден қаншама просмотр жинап, Барселонамен шықтым деп мен. Челсимен шықтым. Мә, қайран кездер ай. Мә, сол кезде видеоны көп салатынмын да. Қазір не басталады екен? Уақыт бар менде, достар, осы айда енді көп видео салам. Бір күнде көп 5-6 видео салуға болады да. Бірақ та мен оны монтаждаймын, өйтемін, бүйтемін. Сөйтіп әр видео 2-3 күнге кетіп жатыр да. Сондықтан кешіріңіздер, тез-тез монтаждаймын мен. Тез-тез монтаждау керек бізге. Так, мына жақта не бар тағы? Мә, біз сөйлесіп кетіппіз ғой, Майнкрафтты ойнап жатыр екенбіз ғой айтпақшы. Майнкрафтта не болып жатыр жалпы? Ей, болды. Жердің астында тұрайық. Болды енді, уақытша ғой. Ол уақытша мир, достар. Уақытша мир. Ертең басқа мир ашамын, сосын нормально бастаймын. Бұл тек енді алғашқы видеоға ғана ғой. Енді осы видео түсіріп кетейін дегенмін ғой. Сол. Енді кішігірім болсын үй сала салайын енді. Мә, хотя бы бір ағаш керек қой. Опа, опа. Айбы, басқа жаққа барайық анда. Қай жаққа барсақ болады екен? Так, қай жаққа барсақ болады екен? Так. Достар, давайте осы арнада тез-тез 100 подписчикке жетейік. Жаңа жылға дейін тез-тез 100 подписчикке жетейік. Иә, достар, тіркеліп қойыңдар. 5-6 аккаунттан, 5-6 телефоннан тіркеліп қойың. Осымен видео бітті, достар. Енді ұзақ болып кетті ма, білмеймін. Осымен видео біз аяқталады. Ал сау болыңыздар.